Жалпы жыл соңына дейін әлем тұрғындарының жартысынан астамына қызылшадан үлкен қауіп төніп тұр. Бұл үндеттің өршуінде жол бермеу мақсатында шұғыл шаралар қабылдануы тиіс. Женевада өткен баспасөз мәслихатында дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының өкілдері осылай деп мәлімдеді. Олардың сөзінше қызылшаның белең алуына коронавирус пандемиясы кезінде инфекцияға қарсы екпе салу жұмыстарының тоқтап қалуы себеп. Бұл вирусқа қарсы салынған екі дозалы вакцина 2000-ші жылдан бері 50 миллионнан астам адамды өлімнен құтқарған.